Берген Тастайып ағамыз бер. Осы болғандан баған бер қызықшылықтың егесі Бөрбай аға сөз береміз. Бүгінгі айтыстың жөні бөлек. Бүгінгі айтыстың жөні бәріміз оза шауып келіп отырмыз. Бүгінгі айтыстың жөні бөлек деп отқаным. Өйткені өзіміздің аяулы ағамыз болған. Кешегі елдің жұрттың алдында ең елеулі азаматтардың бірі болған. Өнер жұлдызы болған жауырған мен шерімнің есіркеп қоңқабайыпты бір аудатып әруағын қозғап жатырмыз. Осы біздің озғанымыз, біздің ағайыншылығымыз, біздің ауыз бірлігіміз, өнердегі жетістігіміз, елдегі тоқшылығымыз, молшылығымыз осымен бағаланып жатыр. Сондықтан мен барлықтарыңызға атсалысқан, тіпті осы бүгін болып жатыр деп, осы ең болмаса тыңдайық, көрейік, білейік деп келген осы көрерменге де бүткіл осы ұйымдастыру комиссиясы, осы есағамның жанұясының атынан, азаматтарының атынан рахмет айтқымыз келеді. Сосын жаңағы құрметті әділқазылар алқасы отырды алдарымызда. Бұл кісілердің ақылдасуы бойынша біз ақындарға бірінші орын, екінші орын демей ақ барлығына рахмет айтып, той иелері бар, аудандық мәдениет бөлімі бар, Нұршекерден келіп жатқан азаматтар бар, сол кісілердің демеушілік жасауын осы ақындарға, әнші жыршыларға иықтарына жабатын жауып құрмет жасайық деп шештік. Сондықтан мен бірінші ордаға ақындардың ақыны ақиығы болып саналатын облысымыздың айтыскер ақындарының басы құрметті ақсақалымыз Махамбетқали ағамызды ортаға шақырып тілек ұсынғымыз келіпті. Айтысты қыздырған біздің елді болашағымыз деп саналып жүрген қос жігітіміз бар. Соның біреуі Мақтаныш ұстамыз шиелі ғана емес, Жаңаорғанда біздің Кенжебайымыз бар деп. Кенжебайды ортаға шақырып, иығына костюм шалбар жаққымыз келіп тұр. Сол сияқты жаңағы есағамның ізін басып жатқан інісі деп жатырмыз. Жыршы, әнші, Нартайдың шәкірті көзін көрген Арзулла ағамызға да осындай сый сияпат жасасақ деп тұрмыз. Иығына костюм шалбар жаққан қажеке. Бір қолын қояйықшы, арзекеңдер аман жүрсін ордамызда. Мінекей. Так, мынау арыстанға балаған айбатты Махамбетқалидің алдында айтыспақ түгел отырудың өзі ақынмын деп домбырасында ол қиынның қиыны. Уақытында бізде бақаңның алдында отырғанбыз қалдырап түрілді. Сол сияқты Аманбай да қалдырап түрілді дегенмен аман есен шықты алдынан. Аманбайға да бір еске сыйлық тапсыра дейік. Қол қойып жатырмыз. Мынау енді жақындығы бар осы елдегі күйшінің мықтысы қазіргі әшекейін насихаттаушы Тынысбек ағамызға да бір ең сыйдың арзаны жаңалатып кетті дейді, бір көйлек кигізейік осы ескерткіш болсын Тынысбек ағамыз. Мынау орынбасар деген ініміз келді ән шалықтап деп, қазір тағы да шалықта береміз көрермендердің алдында. Інімізге де бір көйлек сый сияпат жасап жіберейік. Бөкі әлі спич таусылатын емес па? Енді бөкіңде бір құрмет сый сияпат жасайын дейді. Осы тіршілікті бар болғаннан кейін беріс алыс деген жақсы ғой бұл ағай. Сондықтан мынау жан жақтан келген ағайдың алдында өзіміздің бір жанұялық сый сияпатымыз бар деп айтып бөкі. Қымбатты ағай, қадірменді бауырлар, мінекей тойдың болғанынан боласыз деген әуелі бұлай, содан кейін мынау сіздердің арқаларыңызда алға мақсат деп қойған ісіміз орындалды ғой деп құдайға шүкір тоба тоба деп тұрмыз ағай. Енді мен сөзді соза бермей Әлмірз ағамыз қайықты, Әлмірз ағамыз ортаға шақырайықшы. Әлі деген сіздерде бүгінгі сый сияпатымыз бар. Әлмірз ағамыз бар ма? Әлмірз ағамызға да бір сый сияпаты бар. Орынбасар өзі. Әлі деген иә, бүгін мынау әкейдің құрметіне үлкен өнер көрсетіліп жатыр, өздеріңіз куәсі болдыңыздар. Бұл кілемді кеше келгеннен арнайы ауылдан атап үйге түсірдік. Кілем үйде. Енді
Осы үйдегі келдіміз Ақжүніске бір көйлегіміз бар. Ақжүністе жоқ шығар, енді оны қазір апарып береміз. Содан кейінгі мына әкейдің асы өткен қасиетті орын, имандылықтың кәдімгі ордасы мешітке бір кілеміміз бар. Құрсыққан бар ма өте? Кен тұрсыққан, айналайын мынау ниетіміз ғой. Иә. Құран оқып, құдай кәдімгі мешітте біздің ізіміз қалсын деп тұрмыз белгі. Иә, ары қарай. Енді жаңа нұрекең айтып отыр ғой, болашақ үмітіміз деген ақындардың кәдімгі додасында әнді шашасына шаң тұрмай оза келетін біздің де бір жақсы көретін ініміз бар, ол Әбілқайыр мырза. Әбілқайыр Сыздықов. Әбілқайырға бір кілеміміз бар. Енді бірінсіз бірі болмайды, майдасыз сірі болмайды деген не нәрсеге болса да жанашыры болатын, оны алға қарай жылжытатын азаматтар болады, бәндалар болады. Сондай азаматтың бірі алтын ағамыз, мынау алдымызда отырған Адырбек Сопбек ағамызға бір кілеміміз бар. Бұл жаңа жайылма өңірінде мекен еткен
Ya, bir sözünde aydık kaldı. Yeni ruhunda bölgün üretimiz yok. Bırak degenmenin arğımın dep kaldı. Bu arğımdığından baylansı verilip durgan yok. Sonunda Oroz Koca Mırza menen Nurlan'ın ekibine bir köydökümüz var. Var mı Oroz Koca? Geliniz azamatlar. Şehirde bizde şaşalıp şaşalıp şaşıp almay oza ağasının asına eski alıp keşte vaxta alıp kelip özünün ölüsün bozup oturgan el ağası keşege kasiyetli de kadirli Toyşbay ağamızdın perzantı Avdalı Maslihat'tın katçısı Sultanbek Mırza'a Orazınbek Mırza'a yığına şamanımız var. Oramal Tonga Jarmasa da Jolga Jaray'te var.
ниеті. Енді осы жердегі айтыстардың бәрі керемет болды. Соның ішінде мен өзім қайта-қайта рахаттанып, тіптен күлгенімнен терлеген бір сайыс болды. Ол мынау кәдімгі екі мықты. Ол Кенжебай мен жаңағы Әбілқайыр. Енді бұлар айтыстың көркі ғой.